Сәлеметсіңдер ме, балалар? Здравствуйте, ребята! Добро пожаловать на урок русского языка. Сегодня мы продолжаем изучать раздел «Выдающиеся личности». Урок номер 50. Тема сегодняшнего урока – Геральт Бельгер. Сегодня на уроке ты научишься слушать, читать и понимать текст, формулировать вопросы, составлять сложные предложения с союзами и но участвовать в речевой ситуации. Упражнение номер 1. Прочитай текст. Кем был Геральт Бельгер? Мәтінді оқы. Геральт Бельгер кім болған? Гера ага. Гера ага. Так в Казахстане с любовью называют писателя, переводчика Геральда Бельгера. Гера аға, Қазақстанда жазушы, әрі аудармашы Геральт Бельгерді осылай атайды. Он очень хорошо знал 3 языка – немецкий, казахский и русский. Ол 3 тілді жақсы білген – неміс, қазақ және орыс тілдерін. Детство писателя прошло в небольшом казахском ауле на берегу реки Есіл. Жазушының балалық шағы Есіл өзенінің жағасындағы шағын қазақ ауылында өтті. Мальчик учил казахский язык, знакомился с казахскими традициями. Бала қазақ тілін үйреніп, қазақтың салт-дәстүрімен танысты. Он внимательно слушал сказки, предания, легенды, которые рассказывали аксакалы. Ол үлкендер айтқан ертегілерді, салт-дәстүрлерді, аңыздарды мұқият тыңдады. Казахский язык – это богатый и выразительный язык, говорил Геральт Бельгер. Қазақ тілі бұл бай және мәнерлі тіл дейді Геральт Бельгер. Писатель считал себя сыном казахского народа. Жазушы өзін қазақ халқының ұлы деп санады. Казахстан стал для него настоящей родиной. Казахстан оның нағыз отанына айналды. Геральт Бельгер был писателем-переводчиком. По данному началу сформулируйте вопросы к тексту. Задайте их однокласснику. Послушайте ответ. Мәтін бойынша сұрақ құраңдар. Оны сыныптастарыңа қой. Жауаптарын тыңда. Первый вопрос. Как называют писателя-переводчика Геральда Бельгера? Писателя-переводчика Геральда Бельгера называют Гера аға. Второй вопрос. Что он знал хорошо? Он очень хорошо знал 3 языка. Третий вопрос. Где прошло детство писателя? Детство писателя прошло в небольшом казахском ауле на берегу реки Есіл. Четвертый вопрос. Почему? Почему писатель считал себя сыном казахского народа? Потому что Казахстан стал для него настоящей родиной. Произноси правильно. Переводчик. Произносим переводчик. Переводчик аудармашы. Упражнение номер 2. Что говорил Геральт Бельгер о казахском языке? Напиши в тетради. Геральт Бельгер қазақ тілі туралы не айтты? Дәптеріңе жаз. Казахский язык – это богатый и выразительный язык, говорил Геральт Бельгер. Упражнение номер 3. Составьте сложное предложение. Напишите в тетради. Күрделі сөйлемді құраңдар. Дәптерлеріне жаз. Первое предложение. Геральт много читал, и все соседи дарили ему книги. Это сложное предложение состоит из 2 простых предложений, которые соединяются с помощью союза «и». Перед союзом «и» ставится запятая. Второе предложение. Мальчик учил казахский язык, а взрослые хвалили его. Это сложное предложение состоит из 2 простых предложений, которые соединяются с помощью союза «а». И перед союзом «а» ставится запятая. Третье предложение.
Оскар не умел играть в шахматы, но Геральт научил его. Это сложное предложение состоит из двух простых предложений, которые соединяются с помощью союза «но». Перед союзом «но» ставится запятая. Упражнение номер 4. Послушай отрывок из рассказа «Дедушка Сергали». Придумай заголовок. Сергали ата әңгімесінен үзінді тыңда. Тақырып ойлап тап. Дедушка Сергали подзывал нас всех к себе. Сергали атамыз бәрімізді өзіне шақырды. И мы уже знали, о чем он начнет спрашивать. Біз оның не сұрайтынын бұрыннан білдік. А ну-ка, балақай, скажи, как тебя зовут? Ал, балақай, айтшы, сенің есімің кім? А как зовут твоего отца? Ал, әкеңнің аты кім? А деда, атаңның ше? А отца твоего деда? Ал, атаңның әкесінің аты ше? А отца прадеда? Ал, арғы атаңның әкесінің аты ше? Дедушка Сергали хвалил нас. Молодец. Сергали ата бізді мақтады. Жарайсыңдар. Оскар знал своих предков до 7-го колена, а дальше дедушка Сергали уже не спрашивал. Оскар ата-бабасын 7-ші ұрпаққа дейін білетін, ал Сергали ата одан әрі сұрамады. Он считал, что из такого ребенка вырастет хороший человек. Ол ондай баладан жақсы адам шығады деп санаған. Предки, ата-бабалар. Прочитай выделенные вопросы. Ответь на них. Почему надо знать своих предков до 7-го колена? Қарамен жазылған сұрақтарды оқы. Оларға жауап бер. Неге біз 7 атамызды білуіміз керек? А ну-ка, балақай, скажи, как тебя зовут? А как зовут твоего отца? А деда? А отца твоего деда? А отца прадеда? Упражнение номер 5. Разыграйте диалог. Что вы узнали? Диалогты оқыңдар. Не білдіңдер? Ребята, вы знаете о традиции 7 ата? Балалар, 7 ата дәстүрі туралы білесіңдер ме? Да, мы знаем. Каждый должен знать 7 поколений своей семьи. Иә, біз білеміз. Әр адам өз отбасының 7 ұрпағын білуі керек. Меня зовут Азылхан. Менің атым Азылхан. Моего папу зовут Мағжан. Менің әкемнің аты Мағжан. Дедушку зовут Талғат. Атамның аты Талғат. Прадедушку Абылай. Арғы атамның аты Абылай. А отца моего прадеда Жәнібек. Ал арғы атамның әкесінің аты Жәнібек. Отца моего прапрадеда Сапарғали. Арғы атамның атасының әкесінің аты Сапарғали. А самого старшего звали Азылхан. Ал ең үлкені Азылхан деп аталады. Тебе дали имя самого старшего в роду? Саған үйдің үлкенінің есімін берген бе? Да, я горжусь этим. Иә, мен оны мақтан тұтамын. Упражнение номер 6. Прочитайте пословицу. О чем она? Поделитесь мнением с одноклассниками. Напишите пословицу в тетради. Мақалды оқыңдар. Ол не туралы? Өз ойларыңмен сыныптастарыңмен бөліс. Мақалды дәптеріңе жазып ал. Кто знает имена своих предков, тот уважает свой народ. Итог урока. Сегодня на уроке я узнала о писателе-переводчике Геральда Бельгере. Я научилась составлять сложное предложение с союзами и, а, но. Спасибо вам за урок. До следующей встречи.